Ертең әлемнің түкпір-түкпірінде 20 жылдық тарихы бар Гран-при жарысының іріктеу бәсекелері басталады. Дүбірлі додаға қатысатын 20 елдің командалары 5 топқа бөлінген. Е тобында Аргентина, Германия, Қазақстан және Италия командалары Италия паркетінде өзара шеберлік байқасатын болады. Қазақстан мен Германия арасындағы ойынды Қазспорт телеарнасынан ертең сағат 21:30-да тікелей эфирде тамашалай аласыздар. Бүгін Александр Гутер шәкірттері атақты Пола есімді волейболшының құрметіне салынған спорттық нысанды сынап, 2 сағатқа созылған алғашқы жаттығуларын өткізді. Қарсыластарымыз өте мықты командалар, десек те намысты қолдан бермеуге тырысамыз. Дайындығымыз жаман емес.